Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Заманауи мұғалім YouTube арнасына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге осындай ақылдылар айқасы атты интеллектуалды ойынды көрсетемін. Жалпы ойында 4 кезеңнен тұрады. Енді оны сразу мен пока слайдпен ашып көрсетейін. Ойынымыз осылай басталады. Өзінің фонында звугі бар. Ақылдылар айқасы деп аталады ойынымыз. Ойынды бастау батырмасы арқылы бастаймыз. Мына жердегі қосу батырмасын басатын болсақ, кезеңдерді ашып береді. 4 кезеңнен тұрады. Кім шапшаң, қас қағым сәт, ойлан тап және сиқырлы барабан деп аталады. Бірінші кезеңнен бастайық. Кім шапшаң кезеңі. Кім шапшаң кезеңі осылай басталады. Бастау батырмасы арқылы бастаймыз. Бұл жерде ойынның шарты қалай болады? Мысалы 2, 3, 4 топқа бөлсеңіздер оқушыларды, сол топтар бойынша ұлдар және қыздар арасында сайыс өткізіледі. Немесе топқа бөлмейсіздер, барлық сыныпта сол ұлдар және қыздар арасында сайыс. Қыздар мына жердегі 5 ұяшық таңдайды, ал ұлдар мына жердегі 5 ұяшықты таңдайды. Мысалы, ұлдар тобынан біреуі, или болмаса барлығы бір ұяшық таңдайды. Мысалы, 3-ті таңдайды. 3-тің жасылы сұрағы шығады. Енді мен логикалық сұрақтар жазып қойдым. Осы сұраққа жауап береді. Одан кейін тексереміз жауап арқылы. Одан кейін басты бетке ораламыз. Дұрыс жауап берген болса, жоғары қарай көтеріп отырады. Яғни мынау арқылы былай көтеріліп, 5 сұраққа дұрыс жауап берсе, мынау кубокты ұтып алады. Одан кейін кезек-кезегімен таңдайды. Қыздар тобы мысалы 2-ші ұяшықты таңдайды. Барлығында сұрақтарын мен жазып қойған, мен логикалық сұрақтар. Өздеріңіз пәндер бойынша сұрақтар жазсаңыздар да болады. Басты бетке ораламыз. Дұрыс жауап бермесе, мынау көтерілмейді. Енді барлығын ашудың қажеті жоқ, өйткені істейді. Міне тағы да біреуін көрсетейін. Барлығы істеп тұр. Енді мына жерде көтеріледі. Соңына дейін көтеріп жіберейік. Қалай болатынын көрсетейін. Мысалы қыздар тобы да істейді. Міне бір рет басып көрейін. Міне ұтты. Яғни ұлдар тобы жеңімпаз болды. Келесі кезең. Енді аяқтау батырмасы арқылы біз келесі кезеңге өтеміз. 2-ші кезеңді ашып береді мына жерде. 2-ші кезең бізде қас қағым сәт деп аталады. Бұл ойынның несі қас қағым сәт деп аталуының себебі мына жерде оқушылар бастайды, мынаған бір рет басады. Мысалы, қазір көрсетемін. Міне, осылай неғып тұрады. Экранға бір рет басқан кезде осылай неғып тұрады. Мысалы, интерактивті қосып қойасыздар. Или лет экранда басқан кезде осылай кетеді. Үстіне бір рет басса тоқтайды өзі. Яғни случайно тоқтайды. Осы жерде мысалы 10 ұяшықтыр, соны 5-ке тоқтады, 5-ті ашады. Енді уақыт бар мына жерде. Осы уақыттың ішінде ойланса болады. Или болмаса керек емес болса қолданбаймыз. Сосын өзінің варианты арқылы не қылады. Қате болса осындай шығады, дұрыс болса осылай шығады. Одан кейін мынаған басамыз. Болды, барлығы істейді. Мынау жоғалып, түсі өзгеріп тұрады. Таңдалған ұяшықтар. Тағы бір рет басып жіберіп, тоқтатып жібереміз. 6-ға тоқтады енді. Мысалы 6-шы ұяшықты ашады. Дұрыс жауап осы мысалы деген сияқты. Енді логикалық сұрақтар жазылады. Бәрін ашудың қажеті жоқ, істеп тұр, міне көріп тұрсыздар. Яғни топ болсын, жаңа айтқанымдай мысалы оқушылардың барлығы болсын, осылай экранға бір рет басып, осы жерде случайно тоқтайтын санды таңдап, сол бойынша ойнай береді. Аяқтау батырмасы арқылы 2-ші кезеңді аяқтаймыз. Одан кейін 3-ші кезең ойлан тап деп аталады. 3-ші кезең ойлан тап. Яғни бұл 3-ті форматтағы кезең. Қазір көрсетем. Бұл жерде 2 топ болады, немесе жаңа 4 топқа бөлсеңіздер, мынаны мысалы 1-ші, 2-ші топ, ал мынаны 3-ші, 4-ші топ таңдайды. Деген сияқты. Мына лақтыру батырмасына басамыз, осы жерден 3 түсті, 3-ші ұяшықты таңдайды. Мынаған бір рет басып жібереміз, сұрағы шығады. Мына жерде уақыт бар, не керек болса, одан кейін тексеру арқылы жауабы шығып отырады. Келесіне басамыз, мына жерде таңдалған не жоғалып кетеді. Тағы да лақтырып жібереміз, басқасы түсе береді. Бір түсті, бірді ашуға болады деген сияқты ғой. Енді мынаны басамыз, мысалы 3 түсті, 4 түсті, мысалы 4-ті ашып көрейік. Барлығы істейді, міне. Шыққан кезде осыған бір рет бассаңыздар, сұрағы шығады. Тексеру, уақыт, сондай. Міне, уақытсыз да істейді, тексеру жауабы. Енді логикалық сұрақтар жазылған бұл жерде де. Түсінікті деп ойлаймын, мына жерде мынаны лақтыра береміз. Түскен не бойынша
ұяшықты таңдайды и сұрақтарға жауап береді. Ойынды аяқтау. Ойынды аяқтау болғанда кезеңді аяқтаймыз, яғни 3-ші кезеңді аяқтадық. Енді 4-ші кезеңді ашып көрсетейін. Сиқырлы барабан деп аталады. Яғни бұл жаңа орыстардың штугиде когда ойнау сияқты. Так, мына барабанды айналдырып жібереді. Сен бір рет бас. Осы келіп тоқтаған ұяшықты мына жерден ашады. Екінші ұяшық. Маған бір рет басам, сұрақ шығады. Маған бір рет басам, жауап шығады. Мына жерде уақыт бар. Келесі деген батырма мына жерде тұрады. Осыған басамыз, келеді, мынау жоғалып кетіп отырады. Маған бір рет басамыз. 8-ші ұяшық таңдайды. Сұрағы шығады. Міне 8 деп тұр өзі. Мына екі шетінде де келесі деген батырма бар. Соған басып, солай ойната бересіздер. Соңында аяқтау деген батырма арқылы кезеңге келеміз. Яғни 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші. Енді барлық кезеңдер бойынша қазылар алқасы бал беріп отырады оқушыларға. Сол бойынша жеңімпаз анықталып, ойынымызды аяқтау үшін батырма бір рет басып жіберсек, сол осы бетіне шығады. Мына жерде міне барлығының сұрақтары жазылған, логикалық сұрақтар. Енді не істейсіздер, мысалы, қазір көрсетейін. Ең алдымен ойынның атауын ақылдылар айқасы деп атадық, бірақ бұл ойынның атауын өзгертсеңіздер болады. Өздеріңіз қалауларыңызша, мысалы, мына жерде өшіріп, атауын жазып қойсаңыздар болады. Яғни сыныптан шара, сайыс сабақ атауын жазасыздар. Одан кейін кезеңдері. Кезеңдердің де атауын барлығын өшіріп өзгертуге болады. Мына жерде міне өшеді олар. Одан кейін мына жерге жазып қойасыздар, атауын болды. Так, сұрақтары қарапайым, өшіріп жаза бересіздер. Міне. Мен логикалық, тек қана логикалық сұрақтар жазып шықтым. Өшіріп, пәніңіз бойынша, я болмаса осы сұрақтарды өзгертіп, сабақтарыңызды қолдана бересіздер. Осы ойын керек болса маған жазыңыздар, сол жерде толығырақ айтатын боламын. Назарларыңызға рахмет.